Алтын мұра жобасы аясында профессор гидрология минералогия ғылымдарының кандидаты Қазақстан Республикасы жер қойнауының құрметті барлаушысы Айтқажы Қазбековті еске алу кеші өтті. Облыстық тарихи өлкетану музейінің ұйымдастыруымен өткен жиында ғалымның өмір жолы мен қызметі баяндалды. Бірі аймақ дамуына қосқан үлесі туралы айтса, енді бірі жетістіктеріне тоқталды. Жақындары Айтқажы ағаның отанына деген махаббаты, қарапайымдылығы туралы естеліктермен бөлісті. Музейде оның тағдырынан хабар беретін суреттер көпшілік назарына ұсынылды. Жиынға келген қатысушылар арасында Германиядан келген ғалым да болды. Бүгін осында болғаныма қуаныштымын, үнемі осы музейді көргім келетін. Бүгін сәті түсіп келдім, айтулы іс-шараның куәсі де болдым. Айтқажы Қазбековтің зерттеген құнды экспонаттарын үлкен қызығушылықпен қарап, тіпті оның жұбайымен таныс болдым. Өзіме пайдалы мәліметтер алдым. Еске алу аясында Айтқажы Қазбеков зерттеген экспозициялар бойынша экскурсия өтті. Құнды жәдігерлер арасында темір рудасы, пириттің қосындысы бар гранодиарит, доломит және арқалық өңірінен шығатын боксит сынды пайдалы қазбалар қойылды. Ғалымның көзі тірісінде қолданған жеке заттары да ұсынылды. Сондай-ақ жұмыс барысында пайдаланған жабдықтары да музейге табысталды. Өз өмірінде 500 скварны қазған уран өнестарлене ашқан, үш қос сентікті су тапқан сондай адам. Оның қала берді 8 жыл университетте сабақ беріп, экологиядан кітаптар жазып кетті. Соның бәрін енді мен үйде ұстап отырмай, осы ұрпақтарына берейін, тәрбиеленсін, көрсін, отанын қалай сүю керек екен, қалай еңбек ету керек екен. Бала күннен жетім қалса да, сол тек қана оқумен осы күнге жеткен бәрін, мектепті алды медальға бітірген, енді көрсін деп әдейі сіздерге орталарыңызға сап отырмын. Айта кетейік, қаңтар айынан бастап музейде алтын мұра жобасы іске қосылды. Бағдарлама геолог, гидрогеолог, шахтер мамандығын дәріптеуге бағытталған. Ол жастарға туған жердің тарихын тереңірек зерттеп, киелі жерлердің географиясын қайта жаңғыртуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ, осы салада ширек ғасырдан астам еңбек еткен қызметкерлердің өмір жолы таныстырылады. Аида Хамитова, Алишер Шакубаев, Көкше ақпарат.